Армысыз ағайын, қайырлы күн қазақ елі. Ақжайық арнасында ақпаратты сазы күн шуақ бағдарламасы бейсенбі күнгі эфирін бастайды. Қоңыр күздің ызғары да біліне бастады. Жылы кеніп жүруді ұмытпаңыздар, қымбатты көрермен. Сондай ақ жұмыстарыңыз жанданып, жоспарларыңыз ойдағыдай орындалсын. Осындай жақсы сөздер жарым ырыс саналса, жағымды әуен көтеріңгі көңілгейдің кірпішін қалайды. Ендеше ән тыңдайық, кейін хабарымыздың қонақтарымен танысатын боламыз. Арнадан алыстамаңыздар. Қысылсаң да түсін алмай жарымда түсіруге еш хақым жоқ қонымды айтады екен саған ғана саған ғана сырымды саған ғана шағар екен шағар екен мұңымды менсіз сен де көңілсізсің білемін мен дегенім сен тудыр жүреді сен аман бол сен аман бол аман бол жүрегімнің ішіндегі жүрегі сен аман бол сен аман бол аман бол жүрегімнің ішіндегі жүрегі шықсаң ылғи күлімде демек менде еш себеп жоқ түңілмек сенен сұлу қыз жоқ еді қыз жоқ еді бір кезде сенен сұлу ханым да жоқ бүгінде менсіз сен де көңілсізсің білемін мен дегенім сен тудырған жыр еді сен аман бол сен аман бол аман бол жүрегімнің ішіндегі жүрегі сен аман бол сен аман бол аман бол жүрегімнің ішіндегі жүрегім махаббат туралы лирикалық әннен кейін осы ұлы сезімнің әсерінен құрылатын үлкен отбасы деген ұғым бар қымбатты көрермен
біреуде сәтті, біреуде сәтсіз болып жатады. Қазіргі таңда жанұя мәселесі қоғамдағы өзекті мәселеге де айналып отырғаны жасырын емес. Бірақ та осы бір отбасы төңірегіндегі оқылықтың орнын толтыру үшін мемлекет тарапынан үлкен мүмкіндіктер де беріліп жатыр. Бүгінгі біздің тақырыбымыз осы туралы болмақ. Қымбатты көрермен, отбасы ұлттың ұйытқысы. Студияға келген қонақтармен таныстырып кетейін. Қаламыздағы тұрмыстық зорлық-зомбылық құрбандарына арналған дағдарыс орталығының директоры Талшынай Орынбекқызы және отбасы орталығының меңгерушісі Мирхан Қадемқызы. Қош келдіңіздер, көңіл күйлеріңіз қалай? Алдымен енді күн шуақ дейтін шуақ шашылған хабарға келгеннен кейін сіздердің жай күйлеріңізді білсек деп едік. Амансыздар ма? Карантин кезеңін қалай өткердік? Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгін күн шуақ бағдарламасына келіп, шынында да күннің бүгінгі күзгі реңіне қарамай, көңіліміз өте шуақты, елмен бірге төнген, жаңағы елімізге төнген қауіпті бірлесіп жеңдік деп айтуға болады. Көңіл күйіміз жақсы, қазіргі таңда жалпы жұмысқа деген, жалпы өмірге деген, жалпы еліміздің болашағына деген сеніміз өте мол. Тек қана мен емес, біздің айналамыздағы әріптестеріміз, біздің айналамыздағы ағайын тумамыздан оны жақсы біліп отырмыз. Қазіргі таңда қалыпты жұмысқа көштіңіздер. Енді бүгінгі сіздерден айтылатын жаңалықта бар. Ол осы тұрмыстық зорлық-зомбылық құрбандарына арналған дағдарыс орталығының жанынан ашылып үлгерген отбасы орталығы. Осы туралы айтсақ, қандай орталық, міндеттері, мақсаттары? Енді бүгінгі таңда, жаңа өзіңіз айтып кеткендей, мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың тапсырмасына сәйкес, тікелей ел президентінің тапсырмасына сәйкес, әлеуметтік осал топтар жалпы отбасыларына көмек қолын беру мақсатында республикамыздың түкпір-түкпірінде орталықтар ашылып жатырды. Яғни бақытты отбасы деген орталық, жанұя орталықтары. Біздің Батыс Қазақстан облысындағы облыс орталығы Орал қаласында отбасы орталығы ашылды. Ағымдағы жылдың 23 маусым күні. Жалпы бұл орталық негізінен дағдарыс орталығы жанынан ашылды. Көрермендермен бұған дейін кездесуде айтқан болатынымызды, біздің орталық тұрмыстық зорлық-зомбылық құрбандарына арналған дағдарыс орталығы 2013 жылдан бастап жұмыс жасап келеді. 8 бағыт бойынша жұмыстанады. Яғни оларға басына қиын үстіген, зәбір көрген аналарымызға, әйелдерімізге, ер азаматтарымызға мемлекет тарапынан көмек көрсетіледі. Енді осы көмектің ауқымын кеңейту мақсатында облыс әкімшілігі, қала әкімшілігі, облыстық қалалық бюджеттен ақша бөлініп, жаңағы отбасы орталығы ашылды. Ол отбасы орталығының кадрлармен толық жабдықталды. Отбасы орталығының ғимараты жөндеуден өтті. Осы карантин кезінде барлық талаптарды сақтай отырып, жөндеу жұмыстарын өткізіп, кадрлармен қамтамасыз етіп, өз жұмысын 23 маусымнан бастап орталық бастап кетті. Жақсы. Енді отбасы орталығының меңгерушісі Мирхан Қадемқызы қазір толық тұратын болады. Нақтылап, қош келдіңіз, сөз кезегі сізге ұсынды. Қайырлы күн, көрермендер. Бүгінгі күн шуақ бағдарламасына келіп, ой бөлісіп отырғаныма мен қуаныштымын. Себебі бізде қаламызда жаңағы 23 маусымда отбасы орталығы деген маңызды орталық ашылды. Сол орталық өз жұмысын бастағаннан бері отбасы орталығында көптеген жұмыстар жүріп, жанұялар келіп, отбасылар келіп, бірлесіп жұмыс жасап жатырмыз. Бұл отбасы орталығында негізгі мақсат келген қала тұрғындары, жалпы аудан тұрғындары да келіп, өзі отбасы орталығына келіп, заңгердің, психологтың, әлеуметтік мамандардың қызметіне жүгіне алады, кеңесе алады. Сонымен қатар бізде бір кездестіру алаң сияқты, тұрақты алаң болып та есептеліп отырық. Себебі келген жаңа кеңес алушылар, отбасына келу, орталыққа келушілер өздері
бір кәсіпін ашқысы келсе, не болмаса, бизнес жоспарын жаңа жасағысы келсе, сонда ұсыныстар айта отырып, біз оны көптеген мамандармен кездестіріп, олардың көмегі алып, кездестіру алаңдарын алаң етіп, ұйымдастырып отырық. Жақын арада отбасылардың ұсыныстары бойынша білім беру ұйымдарымен, денсаулық сақтау ұйымдарымен, жаңағы банк қызметкерлерімен келген отбасылардың кездесулерін ұйымдастырып, өздеріне сұрақтарына жауап алып, ары қарай осыдан кейін қандай жерге барады, қалай жұмыс жоспарын жолға қояды, сол туралы маңызды өздері мәселелерін шешіп кетіп отбасылар, көп рахмет айтып кетіп атқан отбасылар бар. Қазірдің өзінде қызу жұмысқа кірісті және келушілер де көп, иә? Күніне мәселен қанша адам жүгінеді көмекке? Күніне әртүрлі, бірақ орта жеппен асқа алғанда 6-7 отбасы келеді мүшелері. Енді олар келгеннен кейін келіп анкета толтырады. Анкета толтырғанда әлеуметтік маман, жаңа заңгер, психолог қайсы маманға кіргісі келеді, соны таңдайды да, кейбірде үшеуіне де кіргісі келіп, жаңағы сондай ұсыныстар айтады. Сондықтан жаңағы өздерінің ұсыныстары бойынша бір келген отбасы мүшесі, не болмаса, ана болуы мүмкін, ол көпбалалы, сол барлық мамандардан кеңес алып шығады. Және өзінің ұсынысын айтып кетеді. Мен жаңағы осындай кеңес алайын деп едім, тағы қандай мамандармен кездесуге болады деген ұсыныстарын айтып, біз ары қарай олармен жұмыстанамыз. Бір келген отбасы қайта келуі мүмкін. Бір келген отбасы психологқа, мысалы, өздерінің қайтадан балаларын да алып келеді. Сондай жанұялар бар, бірлесіп жүретін жанұялар болады. Яғни отбасының белгілі бір мүшесі бір емес бірнеше маманның да көмегін ала алады. Алдымен енді қымбатты көрерменге ескерте кетейік, қазір бізді түрлі отбасы мүшелері көріп отыруы мүмкін, сөзсіз көмекке мұқтаж болуы да әбден мүмкін. Сондықтан бүгінгі біздің хабарымызда айтып отырған осы отбасы орталығына келулеріңізге болады. Арнайы мамандар қызмет етеді. Енді психолог дедік, заңгер дедік, иә? Тағы да басқа мамандар бар ғой, жалпы қай маманға сұраныс көп? Қай маманға көбіне жәрдемге жүгінеді біздің отбасыларымыз? Енді бізде жаңа психолог, заңгер маман, сосын әлеуметтік маман деп отырық та. Келген әлеуметтік маманға келеді, жүгініп келеді, жаңа сұрақтарын қояды. Сол бойынша, мысалы, өздерінің бір құжаттарын әзірлей алмай жүреді, құжаттарын қайдан алатын сұрақтар туындайды, сол бойынша әлеуметтік маман анықтайды. Содан кейін барып, кейбірде енді содан кейін істейді, психолог, заңгер бар екен, сосын барып, ары қарай ол жаңа мамандарға да жүгінеді. Жақсы. Енді бүгінгі тақырыпқа байланысты көрермендер тарапынан сұрақтар туындауы мүмкін. Қымбатты көрермендер, егер де бізбен байланысқыларыңыз келсе, байланыс нөмірлері әдеттегідей 28-58-69 нөміріне қоңырау шалып, 837-264-15 нөмірінің WhatsApp желісіне SMS-терді жолдауға болады. Біздің бүгінгі қонақтарымыз сұрақтарыңызға тақырыпқа сай әрине жауап беруге әзір. Енді біздің хабарымыздың басталғанына бірнеше минуттар болды, соның өзінде сұрақтар келіп жатыр екен. Осы орталық қызметтері тегін көрсетілеме, әлде ақылы ма дейді? Жаңа айтып кеткен орталық қызметтері, психологтың, заңгердің, әлеуметтік маманның қызметтері бұл тегін көрсетіледі. Оған жаңағы міндетті түрде жаңағы келіп ақысын сұрамай-ақ, жаңағы тегін кіріп кеңес алуына болады. Жақсы. Енді Талшынай Орынбек қызы. Менде тоқтырып кеткім келіп отыр. Жалпы жаңа Мейірхан кадем дұрыс айтты, берілетін көмектер тегін, яғни отбасыларына. Біздің осы аз уақыт ішінде біздің іс тәжірибемізде мынандай жағдайлар болды, яғни отбасын құрмаған, егде тартқан адамдар бар, немесе қазіргі таңда балалары жан жаққа кетіп, жалғыз өзі тұратын, жалғыз басты әйел адамдар бар. Солардың өздерде бұл тек қана отбасыларына көмек көрсетіле ме деді. Сондықтан да біздер
жаңа отбасы қызметі өте ауқымды, немесе аудандардан қоңыраулар түсіп жатыр. Тек қана Орал қаласының тұрғындарына көмек бере аласыздар ма? Біздің тіркеуіміз, мысалға, Бөкейорда ауданында деп, сондықтан да бүгінгі тыңдап отырған көрермендерге айтып кеткім келеді. Жалпы тіркеулері басқа аудандарда болып, басқа қалада болып, Орал қаласында тұрып жатқан әрбір Орал қаласының тұрғынына, әрбір облысымыздың, әрбір ауданының тұрғындарына орталық қызмет, тегін қызмет көрсетеді. Жаңа айтып кеткен отбасы орталығы тәрізді, дағдарыс орталығы да тегін қызмет көрсетеді. Қазіргі таңда ешкімге жасырын емес, көп жағдайда біздің жаңа әйел адамдарымыз, жалпы жас әйел адамдар деп айтуға болады, жас аналарымыз мемлекетке өкпелі. Біздің жаңағы кейбір жол болмаған жағдайда олар енді адамына байланысты ғой, ешкім өзін кінәлағысы келмейді. Менің осындай болуыма мемлекет кінәлі, аудан әкімі, қала әкімін, балаларымды сабаққа жинай алмауыма міне қала әкімшілігі немесе жұмыспен қамту орталығы деп отырады. Сондықтан да мен аналарға айтып кеткім келеді, мінекей мемлекет мінекей осындай жағдай туғызып отыр. Егер де сіздің отбасыңызда кекілжің болатын болса, сен бұрынғыдай әке-шешеңді, досыңды, кластасыңды, көршіңді жағаламайсың. Тікелей дағдарыс орталығына жергілікті полицияны шақырған кезде ол кісі сіз тікелей дағдарыс орталығына алып келеді. Сол дағдарыс орталығында сіз қызмет аласыз. Тегін жататын орын, тегін тұрмысқа қажетті заттар, тегін төрт мезгіл тамағыңды береді. Егер де сіздің жұмысқа орналасу мүмкіндігің болмай, қиналып жүрсеңіз, немесе психологтың көмегі керек, немесе адвокаттың құқықтық көмек керек болатын болса, жас ерекшеліктеріне қарамай, отбасы орталығы тегін қызмет көрсетеді. Мысалға, біздің осы аз уақыт тәжірибемізде біз шаруа қожалықтарымен, мемлекеттік мекемелермен, жеке кәсіпкерлермен меморандумға қол қою арқылы біз бүгінгі таңда 7 адамды жұмысқа орналастырдық. Бірлесе отырып жұмысқа орналастырып. Кейбір жағдайда бізге материалдық көмек сұрап келетін аналарымыз да бар. Әрине, оларға емеушілер арқылы көмектесуге тырысамыз, бірақ та жалпы біздің орталық бұл бағыттау, яғни жұмыс жасағысы келетін адамдарға көмек көрсету, үйдегі кикілжің болып жатқан жағдайда тек қана ол бір жақты жолдасын ғана, енесін ғана, ағайын тумасын ғана кінәламау керек. Ол өзінен бірінші қателікті іздеп, біздің психологтың көмегіне жүгіну керек. Біз көп жағдайда мектептің ата-аналарымен, мекемелермен, жастармен кездескен кезде психологиялық көмек дегенде олар ойлайды, менің жолдасым жұмыс жасап жатыр, балам өсіп жатыр, мен бала күтімінде маған психолог керек емес деп. Әбден жаңағы тығырыққа тіреген кезде. Қазіргі жағдайда біздің орталыққа көбіне балаларын алып келіп жатыр. Балаларын психологқа алып келіп жатыр. Сондықтан да қазір енді оқу жылы басталғаннан кейін біздер мектептермен байланыс жасап, сол мектептің психологына айтқымыз келеді. Мінекей осы балалармен бірлесіп жұмыс жасайық деп. Баланың қазіргі жағдайда жаңағы жеткіншек болып өсіп келе жатыр. Ата-аналар балаларын көп алып келіп жатыр. Абай атамыз айтады ғой, балаңды аясаң аяма деп. Сондықтан да баланы жұмсау, біз ауылда жүрген кезде еңбекке ерте араластық, үйдегі бүкіл жұмысты ата-анамызбен жарысып жасадық. Қазіргі таңда енді қалада жасайтын жұмыс жоқ, балаларын үйде ұстай алмай отыр ата-аналар. Немесе балаларын жаңағы компьютерден, телефоннан айыра алмай отыр. Тіпті сыртқа шығарып, таза ауамен демалудың өзі үшін психологтың көмегіне жүгініп отыр. Сондықтан да біздер жан-жақты көмек көрсетеміз. Оны мысалға бүгін көрермен тыңдап отырған көрермендерге айтқым келеді. Осындай проблемалар болатын болса, ол сіздің көршіңізде болуы мүмкін, ол сіздің ағайыныңызда, ол сіздің ауылыңыздағы бауырыңызда болуы мүмкін. Сондықтан мемлекет сіздерге әр уақытта көмекке дайын, тегін көмекке дайын. Біздің орталықтардың жұмысына келіп жүгінуге болады, әбден болады. Жақсы, расымен де орынды ой айттыңыз. Адам ең басты қателікті өзінен бірінші іздеп көру керек дейсіз ғой, иә? Оның ішінде енді келушілердің бәрі дерлік әйелдер қауымы. Көпшілігі. Көпшілігі әйелдер, және біздерде мынандай тенденция болды бір уақыттарда жаңағы
жұмыс жасамайды, жұмыс жоқ, жейтін тамағымыз жоқ, ер азаматтарымыз ішеді деген. Қазіргі жағдайда жұмыс жасағысы келетін адамдарға жұмысты, жұмыспен қамту орталығы беріп отыр. Біз қазір орталыққа заңгер, тәрбиеші, жаңа жастар практикасымен шақырып отырмыз. Біз қыстап алмай отырмыз. Жастарды жұмысқа шақырып отырмыз, жұмыспен қамту орталығы арқылы. Сондықтан да жастардың жағдайы бар. Қазіргі таңда, мысалға, дағдарыс орталығына келетін кикілжіңдер, әрине, жаңа отбасындағы ерлі зайыптылардың түсінбеушілігі екінші бағытта ене. Осы бағдарламаларда, мен жиі бағдарламаларды, Қыз-жібек бағдарламасын қарайым, жалпы ене мен келін тәрбиесі туралы Шолпан апамыз, Дариға апамыз, Ақштау апамыз, көп апаларымыз үлкен жақсы-жақсы сөздер айтып жүр, бірақ та сол кейбір енелеріміздің, кейбір келіндеріміздің құлағына жетіп жатыр мекен деген ой келеді. Біздің анамыз айтып отыратын еді, келін келген жылын ұмытпайды деп. Жалпы отбасының аяғынан тік тұрып кетуі, сол келген келіннің сол жердеге келіп тастай батып судай сіңуі, сол әулеттің тұғырын биік ұстауы, берік ұстауы, ол тек қана ерлі зайыптыға емес, ененің де үлкен ролі бар. Өйткені көп мәселеде ене қолдамайды, ене іркі салады деген жастардың арасында көптеп келіп жатыр. Сондықтан да біз қазір бір келкі қыздарды ана болуға, келін болуға тәрбиелейміз, ал аналарымызды ене болуға тәрбиелеу мақсатында осындай үлкен бір әңгімелер, бұл да үлкен проблема болып отыр. Иә, осы тақырып кеңінен қозғалу керек. Кеңінен қозғалу керек. Ана қыз келін деп күнәні бір тараптан іздемей, біздің үлкендерімізде даналықтың жолынан көрінуі керек деп ойлайсыз ғой? Әрине. Жақсы, енді өте керемет әңгіменің тегі тарқап жатыр. Енді қазір музыкалық үзіліс жасап, сәл кейін әңгімемізді жалғастырармыз. Қымбатты көрермен, сіздер экраннан алыстамаңыздар, бізбен байланыста болыңыздар. Қазір бейнебаяннан кейін хабарымыз жалғасатын болады. Қандай, шаттанамын сезім бейлеп, бағы тапқандай.
Өлсен жаным көзілмеген таңым атқандай Жүрегімде ғашық отын алылақандай Армана құлайдынында қанат қаққандай Шаттанамын сезім біле бақыт тапқандай Өлсен жаным көзілмеген таңым атқандай Жүрегімде ғашық отын алылақандай Хабарымызды жалғастырамыз қымбатты көрермен, қатарымызға енді ғана қосылсаңыздар, ақпараттық сазды күн шуақ бағдарламасы назарға ұсынылып жатыр. Тікелей эфирдеміз отбасы ұлттың ұйытқысы және қаламызда жаңадан ашылған отбасы орталығы жайында жақынырақ біліп жатырмыз. Егерде сұрақтарыңыз болса, мархабат, хабарласыңыздар, байланыс нөмірлері көгілдір экранның төменгі тұсында көрсетілген. Мен қазірге келіп түскен сұрақтарға тоқталайын. Мен орталық қызметі туралы жақынырақ білгім келіп, барғым келеді, алайда баламды тастайтын жер жоқ. Осындай жағдайларды қалай шешуге болады екен, болам екен жаңа баламызбен баруға дейді. Иә, отбасы орталығында барлық жағдай жасалған десе де болады. Отбасы орталығына бала мен келеді. Көп балалы аналар бар, көп балалы аналардың үйде балалар бар, соларды жетектеп келген жағдайда бізде балалар бөлмесі бар, әдейі балалар бөлмесі, онда тәрбиеші маман балаларды қабылдап алады. Сол отбасы орталығында келген келушінің жұмысы, кеңес алушының жұмысы біткенше балалар бөлмесінде тәрбиешінің қарауында болады. Тәрбиеші баланы тек отырғызып қоймайды, онда өзінің жоспары бойынша балаларды ертегі айтады, балалармен түрлі ойындар ойнатады, сабақ жақындап келе жатқанға қарсы жаңаға өлеңдерін жаттатады. Енді алдағы жоспар бойынша сабақты да әзірлеп қоюға да тәрбиеші сондай көмек беріп отыр бала. Ондай аналар көп бізде келіп, естігеннен кейін балаларын алып келіп тәрбиешіге тапсырып, арғары өзінің жұмысын бәрін бітіріп алғаннан кейін рахметін айтып баласын қайтадан үйіне алып кетеді. Күн ұзаққа да тастайтын аналарымыз бар. Енді тек қана жаңағы тәрбиеші тағайындалып қана қоймай, балаға бөлек көңіл бөліп, көңіл бөлінеді. Оның жағдайы үшін барын салады, иә? Жақсы. Енді керемет жасалған жағдай деп білеміз, себебі қазір адамды жіпсіз байлап отыратын жағдайдың бірі осы балалар, яғни тастайтын жері болмаса орталыққа да келуге апаруға болады. Енді тағы бір көп балалы ана болса керек, хабарламасын жолдапты. Сәлеметсіздер ме, күн шуақ бағдарламасы орталықтың ашылғанына қуаныштымыз. Мынадай сұрағым бар. Құжаттарға келгенде сауатсыздау едім. Осы тұрғыда құжаттарды рәсімдеу, оларды реттеу барысында қандай көмектер көрсетіледі дейді. Енді келген отбасылардың ішінде сондай құжаттарды рәсімдей аласыз ба деп келушілер көп болып, біз сондықтан жаңағы ЕГОВ порталы бойынша жаңағы электронды сандық қолтаңба, әлеуметтік көмекке құжаттар жинау, дәрігерлерге тіркеле қою, сондай жаңа маңызды құжаттарды келген отбасыларға жасап беріп отыр. Ол да тегін қызмет көрсетеді. Өздері келіп ұсынысын әлеуметтік маманға жолыққаннан кейін өздері ұсыныстарын айтады. Жаңағы маған электрондық қолтаңба керек еді, АСП-ның жаңағы құжаттарын қалай жинасам болады деген сұрақтармен келгеннен кейін ол мәселесі шешіліп, сондай ақы алмайды одан да, сондай жұмыстарын ашып беріп. Қазір көп аналар өздерінің жұмыстарын бітіру үшін міндетті түрде электрондық қолтаңба керек қой, цифрлы. Соға келіп жүгініп, жаңағы көптеп алып кетіп жатыр. Бір-бірінен естейді біз, және енді оны қосымша етіп тіркеп отырық. Жаңағы әлеуметтік маман, психологтың
жаңа заңгердің жұмысымен қоса қосымша аналардың көппалалы аналар әсіресе сұрайды, отбасының кез келген мүшесі сондай жағдайда керек болып қалып жатады құжаттар. Сол кезде содан кейін барып біз оны қосып, қазіргі таңда сондай құжаттарды әзірлеп беріп отырық аналар. Әлі де қызмет түрлері кеңейтілуі мүмкін. Мүмкін кеңейтілуі. Мен тағы да қосып кеткім келіп отыр. Жалпы мына біздің отбасы орталығы бизнес ашқысы келетін аналарымыз бар. Өзінің бизнесін ашқысы келетін. Сол бағытта біз мына Атамекен корпорациясымен тығыз қарым-қатынастамыз. Бірінші күннен бастап бүгінгі мүмкіндікті пайдаланып, рахмет айтқым келеді ұжымға. Жаңағы біздің әйел адамдарымызды бизнес бастау, яғни қандай құжаттар қажет, қалай оны жоспарлау керек, сол бойынша біздерде семинар кеңестер өткіздік. Бүкіл жаңа карантин талаптарын сақтау арқылы және онлайн режим арқылы түсіндіру жұмыстарын жүргіздік. Сондай-ақ жұмыспен қамту орталығы бойынша жаңа атаулы әлеуметтік көмектің жаңа талаптарына түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, келген жаңағы орталыққа келе алмай отырған аналарымыз телефон арқылы, әлеуметтік желі арқылы, Instagram парақшасы бар отбасының, сол арқылы біздермен тығыз байланыста болып, әрбір келген атанаға үлкен көмектер көрсетіп отырмыз. Олардың жаңағы Мерхан Кадемін айтып кетіп жатыр ғой, өте риза деп, оның бір себебі, бір дәлелі деп айтып кеткім келеді. Біздер отбасы орталығы ашылғаннан кейін, жалпы отбасы орталығы республикамызда алғашқы орталықтардың бірі, яғни тәжірибесі әлі жоқ, жаңадан ашылған орталық болғаннан кейін мүмкін аналардың ұсыныстары болар, пікірлері болар деген бір өзіміз кітап ашқан болатынбыз, дәптер өздерінің ұсыныстарын, пікірлерін жазып кетерді. Сол келген ата-анамыздың жалпы 200-ден астам ата-ананы бүгін таңда қабылдап отырмыз. Көпшілігі, деп айтуға болады, 60% сол дәптерге өзінің алғыстарын жазады. Адам алғысты қай уақытта айтамыз да, біз шынайы риза болған кезде барып, шынайы алғысымызды білдіреміз. Сондықтан да бүгін бізді көріп отырған, бізден қызмет алған аналарымыз көріп отырған болар, сол мүмкіндікті пайдаланып, жазып кеткен ата-аналардың жазғанын оқимыз, жазып кетіп қалғаннан кейін оны артынан іздеп таба алмаймыз ғой. Сондықтан сол бүгін мүмкіндікті пайдаланып, сол аналарымызға да рахмет айтқым келеді. Қазақта жақсы сөз бар, болатын елдің балдары бірін-бірін батыр дейді деп. Сондықтан да сіздердің жақсы сөздеріңіз арқылы біздің мынау ұжымдағы жаңадан бастап жатқан әріптестерімізге рух беріп, жақсы жұмыстарымызды жалғастырып жатырмыз. Енді жаңа түсіндірме жұмыстар жүргізіледі деп жатсыз ғой. Мемлекеттік бағдарламаларды түсіндіру бойынша қандай шаралар жүргізіледі келушілерге? Жалпы біз дағдарыс орталығы туралы айтып кеткім келіп отыр. Мынау дағдарыс орталығына келген ата-аналарымызды түрлі бағытта ақпараттандырамыз. Соның бірі мемлекеттік бағдарламалар туралы. Мысалға, бақытты отбасы бағдарламасы бар. Мысалға, тұрғын үй жинақ банкісі арқылы өздеріне тұрғын үйге кезекке тұру, немесе сонда жинақ шоттарын қалай ашу керек. Жалпы бұл ақпарат әлеуметтік желіде, теледидарда жалпы шығып жатады, бірақ та ол кейбір аналардың құлағына жетпей жатады екен. Сондықтан да мына отбасы орталығына келген аналармен біздер үнемі, мысалға олар әлеуметтік көмекті қалай алам деп келген жағдайда да біз ақпаратты айтып отырамыз. Мысалға осындай пайызбен мемлекет тарапынан осындай көмек көрсетіліп жатыр. Мысалға балаларыңыздың грантқа ұлттық бірыңғай тестін тапсырғандар, сіздер грантқа қай мамандыққа көп, қай мамандыққа тапсыруға болады, балаңызға қалай көмектесе аласыз. Менің балам тапсырды, қайда барарын білмей тұр. Алматыға барсам ба екен, Астанаға жіберсем ба екен, қалай болады деген жағдайда да біз оларға көмектесіп отырамыз. Бұл сіз білім жаңағы басқармасына барыңыз, білім қалалық білім басқармасына барыңыз, облыстық деп жолдамай, сол жерде біздер көбіміз, негізі 90% сол орталықта педагогтармыз. Сондықтан бұл ақпаратты өте жақсы білеміз. Бүгінгі мүмкіндікті пайдаланып айтқым келетіні, мысалға мемлекет тарапынан аз пайызбен тұрғын үйлерді беріп жатыр. Жұмыс жасаған жастарға да мүмкіндік
жаңа мүмкіндік өте көп, көп балалы аналарымызға. Мен ылғи да айтып отырамын, мысалға, біздің қандай ма атанамыз болмасын, қандай ма ақшалы, қалталы тәтеміз, ағамыз, туған ағамыз болмасын, бізге бір-екі айға қарызға беретін болар. Бірақ та 20 жылдан кейін берерсің, мә үйел, 20 жыл сен дейтін 40 мыңнан маған төліп тұрарсың деп, ешбір ағайын тума, 90% деп айтқым келеді, олай көмектесе алмайды. Қазір өз әркімнің өзінің отбасы, әркімнің өзінің жаңағы мәселелері бар. Сондықтан да мемлекет тарапынан жасалып жатқан көмектерді жаңағы білмейтін, немесе мемлекет тарапынан болып жатқан бағдарламалар туралы ақпараты аз мына қала тұрғындары болатын болса, ол отбасы құрған болсын, отбасы құрмаған, жалғыз басты ер азаматтар оған қарамай, біздер отбасы орталығы көмек көрсетеміз. Еге, көбіне бізге келетін әйел адамдар. Егер де ер азаматтарымыз сұрақтары болатын болса, келуге біздің менталитетіміз бөлек, ыңғайсызданатын болса, телефон арқылы, байланыс телефондарымыз арқылы біздің орталықпен байланысып, ақпарат ала аласыздар. Намысы жібермей жатқан кезде жаңағы жасырын түрде сіздерге қоңырау шалып, көмек алуға болады. Болады. Жақсы, енді айтыңыз келгені, енді әркім өз бала шағасына байлаулы ғой, шыны керек отбасын құрғаннан кейін, отбасы дейтін үлкен ұғым қалыптасқаннан кейін, әркім өзінің бала шағасымен жаңағы отбасы мүшелерінің жағдайын ғана жасайды. Жалпы бір-біріне арқа сүйеуді қойып, әркім өзінің жағдайын ойлау керек дейсіз ғой. Енді осы расымен де тұрғын үй жайында ақпараттарды көп адам білмей жатады, түсінбей жатады. Тіпті осы баспана мәселесі жөнінде де сіздер көмек көрсете аласыздар, ақпарат айта аласыздар. Біз мына консультанттармен, тұрғын үй жинақ банк консультантымен көптеген аналарымызды кездестірдік. Жаңағы есеп шоттарын ашып, ертеңгі күніне сені, ол да сенім. Мына жинаған ақшамды мен ертең өзіме пайдаластырамын. Бала шағам кісінің босағасында жүрмейді деп. Ылғи да айтып отырамыз, біздер келген қыздарға, келіншектерімізге кешірімді болыңдар. Кешіріңдер, риясыз күліңдер, ешкімге жамандық ойламаңдар. Мысалға сүйе білу, махаббат сүйе болу әркімнің қолынан келеді. Бірақ та оны кешіру әркімнің қолынан келе бермейді. Сондықтан кешірімді болып, отбасын сақтау, отбасы құндылығы, үйде ұрыс керіс болмасын. Әжелеріміз айтып отыратын еді, бір күн ұрыстың мың күн кесір болады деп. Үйде ұрыспаңыздар, бір-біріңізді сыйлаңыздар, бір-біріңіздің ағайындарын сыйлаңдар. Сіз жолдасыңыздың ағайын сыйлаңыз. Ер азаматтарымыз айтамыз, сіз әйеліңіздің бауырларын, ата-анасын сыйлаңыздар. Қазір таңда еліміз тыныш. Дүкенге барсақ, не алғың келеді, соның бәрі бар. Балдарға жағдай жасалған, түніміз тыныш, таңымыз жарық. Тек қана басты проблема мемлекет бүкіл жағдайымыз жасап отыр. Өзімізде, өзіміздегі кішкентай ғана отанымызда түсіністікті құра білсек, онда біздің болашақ, Қазақстанымыздың болашағы сенімді болады, бала болашағына сенімді болады. Деп айтқым келеді. Бұл жерде мен тағы қосып кеткім келеді. Мемлекеттен қандай көмек бар деп келеді бірінші келгенде жаңағы отбасылар. Сосын түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, жаңағы әлеуметтік маманға кіріп, психологқа кіріп, заңгерге кіріп шығып, ойланғаннан кейін ойланып қалады да, сосын біз ондай сұрақтар қояды. Өзің қолыңа қандай істі жақсы көресің, немен айналысқың келеді деп сол кезде өздерінің ойларын айта бастайды. Мен бір тігін тігіп үйреніп, соны жаңағы содан табыс тапсам деп едім, кондитерді үйреніп алсам деп едім, жаңағы кулинария дейді, аспаздықты үйреніп алып, сондай табыс тапсам деп едім деген ұсыныстарын айта бастайды. Сол жаңа біз айттық қой, келген аналардың, отбасылардың барлығының ұсыныстарын біз есепке алып отырамыз. Содан жаңа сол ұсыныстар бойынша біз қазір шеберлік курстарын ашу үстіндеміз. Бізде жаңа отбасы орталығында қазір шеберлік курс құрақ көрпе тігуді аналар үйреніп жатыр. Құрақ жаңағы карантиннің шараларын есепке ала отырып, 3-3-ден 4-4 жаңа анадан келіп тігін машиналарымызды алдық, сонымен құрақ көрпені тігіп үйреніп,
жаңағы кеше барып қараса, уже емтихан тапсырып жатыр. Ештеңе жаңа әлі тігінді тігіп, құрақ көрпені жасап көрмеген, басынан бастап келген жаңа бір анамыз бар еді, сол құрақ көрпені өзі тік экзамен тапсырып жатыр. Емтихан өзі өте қуанып жатыр, сондай енді оны біз рахмет айтамыз жаңағы мына қыз жасауы деген цехын ашқан Жарқына Еселбаева деген шебер жаңағы сіңіліміз бар. Сол өзі осын біздің ұсынысымызды қабылдап, сондай шебер класстарын ұйымдастырып жатыр. Әлде кондитерлік жаңағы шеберлік курстары жазылып келіп жатырғандар көп. Бас кезінде жаңағы мемлекеттен қандай көмек бар бізге деп келген аналар енді сол шеберлік курстарға жазылып бастап жатыр. Бір қызығы, бір жаңағы анализ жасап отсақ. Біз соған өте қуаныштымыз. Яғни өздерінің қолдарынан соны үйреніп алса, ары қарай табыс табуға да көмек. Содан олар уже соны үйреніп алғаннан кейін жаңа бизнес жоспар жасауға біз жаңа атамекенмен байланысып отырдық дедік қой. Соларды шақырып, ары қарай өзінің бизнес жоспарын, жаңағы ары қарай кредитті қалай алуға болады деген сияқты кеңестерін алып, мүмкін ол үлкен жаңағы өзінің ісін бастап, жаңағы семьясын асырайтындай, табыс табатындай болып шығады деп біз енді үміттенеміз. Сондай өзіміздің тілегіміз бар. Яғни жұмысқа орналасу мәселесі де шешілуі әбден мүмкін, иә? Ниетті жанға, ынталанған жанға. Енді бір көрерменімізден сұрақ келіп түсіпті. Сәлеметсіздер ме? Біз ажырасқанбыз. Енді әйелім баланы ақпан айында әкеліп тастаған. Кері аласың ба десем, алмайды. Бала менің атымда емес. Не істеуге болады? Дейді. Біз пәтерде жүрміз, дейді. Сізге көмекке жүгіне ала ма? Бүгін көрерменіме айтатыным, біздің дағдарыс орталығында да, отбасы орталығында да заңгерлік көмек бар. Бұл енді осы бағытта біздер үлкен көмек көрсете аламыз. Біздің дағдарыс орталығының мекен жайы Абай даңғылы 31/1, яғни бұл 27-ші мектеп аумағында орналасқан, бұрынғы Евразия көшесі. Және де отбасы орталығына келіп көмекке жүгіне аласыз. Хамидо Тюрин 121 мекен жайын. 19-17 мектептің маңайында орналасқан. Біздің байланыс телефондарымыз 28-56-00. Дағдарыс орталығына хабарласыңыз. Және инстаграм парақшасы бар, отбасы орталығы. Сонда ол жерге де жазбаша хат жіберуге болады. Ол жерде онлайн жұмыстар жүріп жатыр. Сонда жазбаша хабарласуға да болады. Жақсы. Көмектесеміз. Аха, көмекке жүгініп бізге хат жазған көрермен қонағымыздың әңгімесін естіді деген үміттеміз. Айтылған мекен жай бойынша барып, заңгердің жәрдемін алуға болады. Әрмен қарай кеңесіп мәселені шешеміз, де. Енді жазып жатыр ғой, бұндай жағдайлар таныс шығар, енді сіздерге келет түрлі мәселелермен. Жаңа енді хабардың басында да айтып кеттіңіз, иә, көбіне жолдасына, енесіне ренжіп келеді сіздерге. Сіздер енді барынша қолдау білдіріп, кешірімділікке, мейірімділікке шақырасыздар. Сол сіздерді тыңдап, әрмен қарай өз отбасымен үйлесіп кеткен кері, сонда әйелдер қауымы бар ма? Жалпы біздің орталыққа келген кезде, өзімнің іс тәжірибемнен айтып кеткім келеді, бізге келген кезде болған мән-жайдың ең соңғы аяғын айтады. Маған жолдасым ұрды, мен үйден кеттім деп. Сонан кейін мәселені ең басынан тыңдасақ, бұл жерде әрбір отбасының жақсы болып, мәңгілік бірге болып тұрып кетуінің алгоритмі жоқ. Ол мәселені жан-жақты біздің психологымыз бар, біздің әлеуметтік маманымыз бар, заңгеріміз бар, барлығымыз отырып тыңдаған кезде, бұл кикілжіңнің шығуына да жаңағы 30% ер азамат, 30% енесі, қалған пайызына, мысалға айтып отырмын ғой, әйел адамның өзі кінәлі бір мәселені шешуге. Иә, осындай жаңағы проблемалармен келген жағдайда біз енді ең бастысы, мысалға нанды кессең бірікпейді деп үйде әжеміз айтып отырды, кескен нан бірікпейді деп. Сондықтан да біз ылғайда айтамыз, егер де нан кесілсе, сіңілімізге айтатынымыз, сіздер бірікпейсіздер. Біз зерделей келе қарасақ,
біздің орталыққа 20-дан 40-қа дейінгі аралықта келеді. Яғни бір-бірімен үйренсілмей, жаңадан қосылып жатқан отбасылар. Жалпы ең басты сонымымыз енді жас болып, жаңағы отбасын сақтау, бақытты болу үшін ақылды болыңдар деп отырамыз. Бақытты болуың келеме, ақылды болу. Бәрін таразымен шеш. Тек қана өзің ғана шешім қабылдама деп. Енді уақыт келе біздің негізгі орталыққа 6 айға дейін тегін қызмет ала алады. Орталықта бола алады. Бірақ та біздің орталыққа бір айдан аса көп әйел адамдар тұрақтамайды. Біріншіден өзінің үйін, өзінің жылы төсегін, балалар әкесін сағынады. Оның жаңағы әкесі келеді кешірім сұрап. Оған жаңа кешірім бермей қалғанда енесі келеді, ағайын тумасы келеді, қалай да келіп, жаңағы нағашысы келеді, сөйтіп, жаңағы келінді үйге алып кетіп жатады. Біздің негізгі орталықтан келіп, ажырасып, осы орталықтың жаңағы заңгерімен тығыз байланыста сотқа дейін барылған ондай оқиға тіркелген жоқ. Яғни, мысалға, арызын беріп жаңа бастап жатқан кезде ер азаматымыз келіп, кешірім сұрап, алып кетіп жатады. Бір қызығы айтқым келетіні, осы біздің орталыққа түскен әйел адамдар айтады, біз олармен байланысып тұрамыз. Кейбір жағдайда, кейбір әйел адамдар айтады, бізбен енді байланыспаңыз, мен өзімнің орталықта болғанды ұмытқым келеді, рахмет деп. Кейбір жағдайда орталықтан алған қызметін ұмытпай, жаңа жылда, 8-ші наурыз, өзіміздің әз наурымыз кезімізде ұйымдастырылатын шараға шақырған кезде, кәдімгі жолдастарымен келіп, ризашылығын білдіріп жатады, және жолдастар ішімдіктерін қояды, енелері оларды бөлек шығаратындарын бөлек шығарып, бір шешілмей жатқан мәселені шешеді, өйткені бізде жаңағы енесіне басқа көзбен қарап баға беріп отырамыз. Сондықтан да менің қазіргі жағдайым өте жақсы деген сөздерді өте көп естейміз. Бұл енді орталықтың жеткен жетістігі деп білеміз. Әрбір отбасыда сол бір сіздерге жүгінген мәселесі шешіліп жатса, әрмен қарай отбасы тек шаттыққа толы шаңырақ қайналса, міне сіздердің орталықтардың жемістері осы. Ендеше әрмен қарай да осылай табысты еңбек етулеріңізге тілекшіміз. Рахмет. Жақсы жаңалықпен жүздесейік. Сіздерге келген әр келуші өзінің жаңағы берген қызметке қанағаттанып, мәселесін шешсін деген тілек бар. Сіздерден де көрерменге тілек болса, мархабат. Құрметті көрермендер, біздің ең басты тілегіміз әрбір бала өз ата-анасының құшағында тәрбиеленсе, әрбір отбасының түтіні түзеу шықса, әрбір отбасы мүшелері еліміздің тәуелсіздігін сақтауға үлесін қосса, ұлт көшбасшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың айтқан жақсы сөзі бар еді, тәуелсіздікке жеттік, бірақ та тәуелсіздіктің тұғырын ұстап қалу ол үлкен жауапкершілік деп. Сондықтан да осындай тәуелсіз мемлекетіміз бар, бейбіт мемлекетіміз бар, қарқынды дамып жатқан мемлекетіміздің ортасында баянды, бақытты, ұзақ, бүкіл отбасының жақсылығын бауырларыңмен бөлісетін тату тәтті жанұя болып өмір сүрейік деген тілек айтқым келеді. Отан мен отбасынан басталады. Отбасы құндылықтарын сақтай алатын, бірін-бірін түсінетін, отбасында толық үйлесімділік болатын отбасын көргіміз келеді. Біз отбасы орталығынан бақытты отбасын көргіміз келеді. Ондай отбасыларында жұмыстар болады ғой, шешілмей жатқан, сол мақсатта келсе екен дейміз біз. Жаңағы бақытты екі жан бірге ерлі-зайыптылар бірігіп келіп, жаңағы сондай отбасына шаттықпен, күлкімен балаларын бірге алып келіп, сондай жұмыстар жасалса деген тілектемін. Бәріне де денсаулық тілеймін отбасыларына. Жаңа оқу жылы басталды, ерекше оқу жылы. Сол оқу жылында балаларын жаңағы қиындыққа тап болмай, оқу жылын жақсы аяқтап, жақсы меңгеріп, бір-біріне тірек болады
бақыттың отбасылар бізде көп болады деп есептейміз. Жақсы, осы отбасылардың толыққанда бақытты болу үшін жасап жатқан жұмыстарыңыз тек оң нәтижесін берсін, қымбатты көрермен. Бізде бүгінгі шығарылымды аяқтаймыз. Әр адам бақытты болуға лайықты. Ендеше аман сау болыңыздар.